Армысыздар көрермен, эфирде онлайн сұхбат. Біз бүгін скайп арқылы Талғар ауданының санитарлық-эпидемиологиялық бақылау басқарма басшысы Бексултан Оспановпен байланысқа шығып отырмыз. Бексултан мырза, қайырлы кеш, қалыңыз қалай? Саламатсыз ба? Даусым анық естіледі ғой, иә? Анық естіп. Жақсы, онда аудандағы дәл қазіргі ахуалдан бастайықшы әңгімемізді. Сіздердің жұмыстарыңыз енді жауапты болды ғой. Қазіргі таңда нендей шаралар атқарылып жатыр? Қазіргі таңда Алматы облысының бас санитарлық дәрігерінің қаулысы бойынша 31-ші номермен шыққан. Көп шаралар айтылған. Бұл негізінде переходпен келген адамдар, шетелден, басқа облыстардан, және автоперевозкамен келген адамдар, олардың бәрін анықтау, және дене қызуын тексеру, және ПЦР-ын, олардың клиника бойынша COVID-19 симптоматикалар болса, ол жедел түрде медициналық көмек көрсетіп, егер выраженный клиникасы болса, жаңағы емханаға жатқызу, ол біріншіден, екіншіден медициналық қызметкерлердің тапсырма берілген, бүкіл емханаларға, ауруханаларға түскен адамдар қандай сұрақтармен келсе де, міндетті түрде ПЦР зерттеу анализдерін алынады. Ол тапсырма бойынша, как скрининг ретінде, анықталған кезде, положительный пробалар анықталған кезде, олардың сразу қарым-қатынас астында жүрген адамдарды үш күннен кейін тексерілді, және клиникаларды тексеріп, мониторинг етіп, домашний карантинге наблюдениеге нетеді, жүргізіледі. Және жаңа қаулы бойынша жеке кәсіпкерлердің жұмыстары кейбір объектілерге шектелген. Мысалы, қоғамдық тамақтану объектілерін, мейрамханалар, дәмханалар, барлар, асханалар, ашық ауда және залда 50-ден артық емес отыратын орын орнату. Және олардың жұмыстары шектелген сағат 9-дан түнгі 12-ге дейін. Ешқандай жиын, ешқандай той, думан, домалақ, туған күндер сондай жиын жасауға тыйым салынған. Осы шарада аудан бойынша 12 мобильдік топтар құрылған. Әр селолық округында және Талғар қаласында олар жаңағы анықталған кезде, жаңағы осы Алматы облысының бас санитар дәрігерінің қаулысы бұзылған кезде карантинді мероприятияларда олар шара қолданады. Милиция арқылы рапортпен бізге материал түскеннен кейін біз оны адым іс қозғаймыз, шаралар қозғаймыз. 425 бабы бойынша штраф салынады. Бұл қазірге дейін, иә, түсінікті, қазірге дейін айыппұл салынған мекемелер бар ма? Осы ас, жиындар, жаңағы отырыстарға, тойларға байланысты ондай бар, анықталғандар бар, жасырын жасағандар да бар. Қанша салынды, айтып өтсеңіз? Қазіргі уақытта 195 хаттыма толтырылған. Заңды тұлғаларға 3 айыппұл, жеке кәсіпкерлерге 13 айыппұл, және тұлғаларға 79 айыппұл. 7.931.190 теңге мөлшерінде айыппұл салынды. Тыйылғандар бар ма? Тыйылғандар бар. Мына Талғар, енді Талғар Алматы қаласында көп шығып жатыр дейді ғой, мына қазіргі вирус індет. Талғар Алматыға жақын, білеміз. Сіздерде қазір қалай болып жатыр жағдай? Тіркелгендер жоқ па? Тіркелгендер бар. Қанша? Мысалы, кеше бүгінге бізде 7 жағдай тіркелген, бүгінгі жағдайда 11 жағдай тіркелген. Олардың ішінде жаңағы мен айтқандай медициналық мекемелерге келген адамдары шағынып келгендер. Мысалы, температурамен болсын, порталмен емделетін болсын, және мысалы диспансерный учетте тұрған адамдарын, олардың бәрін тексереміз. Тексергенде ПЦР анализін алып, сол жерден шығып атқандар бар.
және мына гемодиализге түскен адамдар бар, хронический ауырушан адамдар да бар. Және мысалы бізге, біздің ауданға қонаққа келгендер мына адамдар да бар. Және шетелге барайын деп тұрғандар адамдардың негізінде жаңағы ПТР результат болу керек қолдарында. Солар тексерілгенде оларда араларында анықталып шығатқандар да бар. Солардың бәрін мониторинг жасап, бәрін анықтап, қарым-қатынастарды қай жерден нетті, эпитрасыдан жасап, соның бәрін жұмыстардан атқарып отырмыз. Қайда емделіп жатыр? Қайда емделеді ол кісілер? Негізінде 57-ші бас санитарлық Қазақстан Республикасының бас санитарлық дәрігерінің қаулысы бойынша симптоматикаларсыз бар адамдар олар үйінде домашний карантинде бақылауда болады. Егер клиникасы нақты шықса, жаңағы денесі қызуы, кашель, затруднённое дыхание дейді, яғни мына рентгенге түскен кезде синдром матового стекла деп аталады, сондай көрсеткіштер, показательдер болған кезде олар міндетті түрде ауруханаға жатқызылады. Ары қарай алгоритм бойынша протокол лечения деген бар, соны емделеді. Ауруханаға жатқызылатындай жағдайға жеткен жоқ қой, сонда түсінгенім. Үй карантинде ме бәрі сіздер анықтаған кісілердің барлығы? Жоқ, олар ішінде мысалы мына анықталған адамдар жатып шыққандар да бар. Жұқпалы ауруханасында және үй карантинде де және амбулаторно емделген адамдар да бар ішінде. Бұл әр адамның өзінің клиникасына байланысты. Ол ана лечащий врач, емдеуші дәрігерлер анықтап нетеді. Ары қарай протокол бойынша емдейді. Жақсы. Енді екінші толқын деп жатырмыз ғой. Болмасын әрине. Бірақ та екінші толқын басталып кетті ме? Сіздердің статистикаға қарасақ басталып кеткен секілді. Басталды ма, жоқ па? Солай да айтуға да болады, бірақ шілде айындағы жағдаймен эпидахолды салыстырғанда ол кезде өте көп тіркелген. Қазір енді өткен аптамен салыстырғанда, қазір аптамен салыстырғанда әрине өсудің несі жағдайы бар көрініп. Енді дайындығымыз сіз айтқан сұрағыңыз бойынша, яғни мен айтқандай, бізде ауданда 258 төсек орын, егер мынандай толқын күшейтіп жаңағы басталып кеткен жағдайда, басталып кеткен жағдайда 58 төсек провизорлық госпиталь ашу жоспарланған. Оның ішінде Панфилов ауылдық ауруханасында 78 төсек орын және бірлік дәрігерлік амбулаториясында 30 төсек орын қойып орын және Талғар ауданы орталық ауруханасында 150 төсек орын нетілген. Және мына біздің Талғар ауданы орталық ауруханасында кислородная станция ашылған. 30 куб суткасына және өкпені жасанды желдету аппараттар 25 дана болған, оған қосымша тағы да 5 дана жеткізілген. Қазіргі уақытта барлығы 30 дана бар. Және кислородный концентраторлардың саны 52. Кислородпен қамтамасыз етілген палаталардың саны 52. Және оғанда тағы да жұмыс жүргізіп жатыр. 100%-мен қамтамасыз етіледі. Оның ішінде емшарада кабинетте 6, палаталарда 40. Қабылдау бөлімдерінде 2, ота жасау блогында 4. Және мына мен бағана айтқандай қосымша 16 палатада жақын арада бүгін ертең уже пост етілді. Және кислородный станциядан да бөлек біздің Талғар аудандық ауруханасында кислород баллондарын ауыстыру қосу жұмыстарында жүргізіліп жатыр. Ол бұрыннан бері болған, жаңа мен айтқандай қосымша кислородная станция салынған. Енді қараңыз. Және бізде жаңағы бұрын ПТР-лі есікке аппаратымыз болмаса Алматыға, Олимпия, қазір централизованная Іле ауданының лабораториясына
жеткізген жана анализдер бір күн ішінде нәтижесін бізге беріп тұрады. Жақсы. Енді сіздің сөзіңізге сенсек, біз екінші толқынға сақадай саймыз деп отырсыз, иә? Дегенмен біз осы уақытқа дейін осы онлайн сұхбатта біраз санитарлы-эпидемиологиялық бақылау басқармасының басшыларымен сұхбаттасып келеміз. Біз сақадай саймыз, дайынбыз дейді. Дегенмен де біз енді аудан дегенмен емес, облыс дегенмен жалпы республика бойынша біз дәл осындай жағдайға дайын емес екендігімізді көрдік. Енді бірінші толқында жаңа өкпені желдету аппараттары жетіспей жатты, кәсіпкерлер ұсынып жатты дегендей, оған қоса дәріханаларда қарапайым аспиринімізді жаңа парацетамолымыз таба алмадық. Енді сізде дәл қазір айтып жатырсыз ғой, сақадай саймыз, дайынбыз, өкпені желдету аппараттары бар, орнатып жатырмыз деп жатырсыз. Екінші толқын басталып кетсе, расымен де дайынбыз ба? Дәрілердің бағасы тұрақталды ма? Жаздағыдай мәселе болмай ма? Сабылып іздеу деген сияқты. Енді өзіңіз білесіздер ғой, бүкіл әлемде жаңа COVID-19 жаңадан шыққан індет. Көп мына бірінші толқында көп нәрселер әрине жаңадан шыққан індет болғаннан кейін кейбір нелер білмейтін жерлерде болды. Осыған қарай, орысша айтқандай, бауыр құты, соған қарай жаңағана кислородная станция салынып, дополнительный ИВЛ аппараттарды алды. Қазір дәрі-дәрмекпен бізге Талғар аудандық ауруханасының берген мәліметтер бойынша екі айға запастар бар. Бірақ соған қарамастан тағы да заявкаларын беріп жатыр. Дополнительно егер мына ары қарай өсіп қалса жеткілікті болу үшін. Және маскалармен, жаңағы противочумный костюмдармен бәрі де запас сол екі айда бар деп бізге мәлімет беріп отыр. Дополнительно тағы да кетіп жатыр. Өйткені күнде жаңағы красный зона бар, зеленый зона бар, жаңағы приемный покойда, фильтрларда бүкіл мед мамандарлар жаңағы противочумный костюм киіп маскамен жұмыс істеп жатыр экрандармен, өйткені өздерін жаңа медиктерін қорғау үшін. Иә, қаулыға сәйкес бетперде бағасы 60 теңгеге дейін болу керек. Иә, сіздердің ауданда бетперде бағасы қанша, тұрақталды ма? Біздің Талғар ауданда аптекаларды аралап кеткен кезде әне бағып кезінде 40 пен 60 теңгенің арасында бағасы. Тұрақты, иә. 40, 50, солай, 55, сондай. Жақсы, енді қазіргі кезде мына балалардың мектепке бару жағдайы қиындап тұр ғой, енді кезектен тыс оқып жатқандар бар, штаттық режимде үйде оқып жатқандар бар. Жалпы мына оқушыларды ата-аналардан жалпы өтініш қаншалықты көп? Мектепке барып оқып жатқан оқушыларға көп пе, әлде үйден оқып жатқан оқушылар көп пе? Бізде де Талғар ауданында, біздің ауданда жалпы білім беретін орта мектептердің саны 45. 2020-21 жылдың оқу жылында білім алатын балалардың саны 46 246. Осы 45 мектептің, ана айтқандай, 22 мектептерде кезекші сыныптар жұмыс жасап жатыр бүгінгі күнге. Бұл Алматы облысының бас санитар дәрігерінің қаулысы бойынша 5-тен 180 адамға дейін мектептерге ғана рұқсат берілген. Бұл енді ауылдарда, нелерде, малокомплектный мектептерде. Бұл білім алатын, алып жатқан балалардың саны 1781. Әр класта 15 адамнан ғана оқиды, бір партада бір адамнан оқиды. Сақтық шаралар қалай сақталған сіздерде мектепте? Бүкіл мына осы 22 мектептерде дезковриктар, санитайзерлар, жаңа усиленный санитарный дезинфекциялық режимдерді бәрі бақылауда. Қазіргі таңда мына сол 1781 адамдардың арасында, балалардың, оқушылардың арасында ешқандай COVID-19 анықталған жоқ, тіркелген жоқ. Бәрі жақсы, жағдайлары, температурасы ешқандай жоқ. Күнде бұларды медбикелер тексеріп, температурасын өлшеп, бесконтактный термометрлармен және келгенде де, кетерде де екі рет тексеріп тұрады. Жақсы, енді балабақша жөнінде айтып өтіңізші, балабақшаға балалар қаншалықты барып жатыр? Әлде сіздерде балабақшалар жабылды ма карантинге байланысты?
Бізде тауар Қанша ауданда, балабақша бар? ауданда балабақшаның саны 85, тауар аудан бойынша жалпы тәрбиеленушілердің саны 8450, кезекші топтар қазір уақытта 114, оның ішінде 1710 бала балабақшада қазір тәрбиеленеді. Ол жерде де солай, жаңағы статуста топтар 15 адамнан асырмай, күнделікті фильтр, күнделікті жаңа балаларды тексеріп тұрады, температурасын өлшеп, мысалы таңертең алып келеді ғой, кешке қарай сағат 5-ке дейін дәл сәл бір клиникасы, температурасы, бірдеме жағдайлары нашарланса, міндетті түрде бәріндерде несін сигналистер, нелер бар, қай жерге звондайтын, кімге не ететін, қалай нетін алгоритм бойынша бәрі жеткізген де айтылған. Және дисковриктарда қамтылған санитайзерлер, өзімізде ағартып жұмыс жүргізіп жатырмыз, дәрілеріне листовкалар да бәрі таратылған. Және біздің аудандық білім беру бөлім бойынша оларға да несін бәрін мәлімет берілген. Қандай тәртіп болу керек, қандай мына 31-ші қаулы бойынша қандай шара қолдану керек, қандай жұмыс жасау керек. Ол бәрі айтылған жасалған. Бәрі бақылауда, күнде сводка беріп тұрады бізге, біз ол сводканы облыстық департаментке жіберіп тұрамыз. Жақсы, енді балалардан ешқандай анықталған жоқ ауру деп жатырсыз ғой, иә? Балалардың арасында анықталған жоқ. Дегенмен осы... онлайн оқып жатқан балалардың арасында анықталды 3 бала. Бірақ олар онлайн ретінде оқып жатқан балалар. 3 балада коронавирустың ПЦР результаты оң нәтижесі болып шықты. Бірақ клиникасы бойынша бессимптомный деп аталады ғой. Симптомсыз, иә. Олар енді мед мамандардың бақылауында тұр. 14 күн ішінде солардың қасында қарым қатынастар бар, үйдегілер бар дегенде, оның бәрі күнде обзвон, күнде несімен звондап тұрады, бізге сводка беріп тұрады. Жақсы, сіз енді айтып жатырсыз ғой бір сөзіңізде жаңағы балалардан әлі анықталған жоқ, үй жағдайында анықталған деп. Дегенмен де мына екінші толқын балаларға қауіптірек деп жатырмыз. Сондай ақпараттар оқимыз, естиміз дегенмен. Қалай сақтану керек балаларға? Өзіңіз маман ретінде бірер ауыз айтыңызшы, қандай кеңес бересіз? Енді мына балаларды, мысалы, көп жиен жерге, жиналатын жерге жаңағы босқа апаратын жағдай болмау керек. Және көшеге шыққан кезде, мысалы, дүкенге, нелерге бірге бара жатады ғой кішкентай балалармен. Міндетті түрде бетпердені киіп көріп, және мына үйге кірген кезде, даладан кірген кезде шешінгеннен кейін қолдарын сабын сумен алгоритм деген бар, бәріне біз айтып жатырмыз, көрсетіп жатырмыз, арақшаларды да беріп жатырмыз. Сол жаңағы қолдарын, беттерін жуып, мұрындарын шайып, именно даладан сондай несін жасау керек. Және қазір мына суық жағдай келіп тұр, сезон гриппа дейді ғой, сол жаңағы COVID-19 болды, воздушно капельная инфекция сияқты профилактика деп айтады ғой, алдын ала профилактика воздушно капельная инфекция. Жаңағы үйдегі желдету керек, проветривание жасау керек, және үйдің ішінде влажный уборка жасап, және жаңа айтқандай қолдарын жуып, және иммунитетті көтеру керек. Өйткені мына кісілерді гиповитаминозный состояниеда шығады, жаңағы овощи, фрукты, калорийный тамақтарды ішіп, уақытысымен, мерз уақытысымен, сол жаңағы айтылған бүкіл кеңестер бәрін кіріккен кезде әрине онда балалар ауырмайды. Жақсы, енді мына Бексұлтан мырза, халқы тығыз орналасқан мегаполис Алматы, Алматы қаласына жақын орналасқан аудан, ауданға санитарлы эпидемиологиялық жаңа басқарма басшысы болып отырсыз ғой, оған қаншалықты жауапты жұмыс екенін білеміз ғой.
қиын ба сізге? Қаншалықты қиын? Қаншалықты оңай? Енді адам, адам қай салада істесе де өзін қиыншылықтар болады. Оңай деп айта алмаймын, жұмыстарымыз жауапкершілік көп. Енді мына үлкен мегаполис Алматының қасында орналасқан болғаннан кейін, мысалы Талғар ауданының тұрғындарының біразы көбісі Алматыға қатынап жұмыс істейді. Мысалы таңертең барады, кешке қарай келеді. Ол Алматыда жаңағы көпшілік жерде де баруы мүмкін. Жаңағы автобуспен де қарым қатынас көп адамдардың бірге жүруі мүмкін. Ол енді әрине жаңағы риск бар. Егер олар сол жерде жаңағы бетперделерін кимесе, жаңағына сақталатын шараларды қолданбаса, әрине оларды жұқтыруы мүмкін. Сондықтан біз күнде осы жұмыстарды жүргізіп отырмыз. Жаңағы ағарту жұмыс, санитарлық просветительная работа. Жаңағы коллегаларымызға, мед қызметкерлерге де айтып отырмыз. Күнде бізде облыстық штаб жүргізу болады. Байжұманов, Батыран Құдайбергенович басқаруы мүмкін. Сол жерде де бүкіл ана жергілікті әкімдерге де біз айтып отырмыз. Селолық әкімдерге қаланың өздерінің салаларында, өздерінің аумақтарында осындай да жұмыс жүргізсін деп халықтарға түсіндіріп айтып, тоқталмай күнде айтып тұрған дұрыс та. Өйткені кейбір адамдар түсінеді, кейбірлер түсінбейді. Ой, бізде коронавирус жоқ деп кейбір айтады. Бірақ енді күннің басынан өткендер олар әрине түсінеді, көреді. Соныңда мына жасырында арасында той жасалып жатыр. Осыны айтып жатырмыз. Халыққа да мына СМИ арқылы да қазір уақытта болмайды оны жасау. Тоқтатыңыздар, кейінірек жасатыңдар. Мына енді ол міндет мәңгілік болмайды ғой. Құдай бұйырса бір күні бітеді ғой. Ол кезде біткеннен кейін жаңағы той думан сондай жағдайлар жасалады. Өйткені бұл өте қауіпті. Бірінші толқында көрсетті ғой бізге. Осындай қаншама жиын жасағаннан кейін қаншама адамдар больницаға түсіп, қаншама пневмониямен ауырып шыққандар. Өз көзімен көрген қаншама біздің Баларалы ауруханада военный госпиталь сияқты орын болмай қаншама адамдар түсіп, осыны бәрі адамдарға, келген адамдарға да бәрін жеткізіп, соны түсіндіріп айтып жатырмыз. Біздің ана басқарманың мамандарға да арқылы, әкімшіліктер арқылы осындай ағарту жұмыс жүргізіп жатырмыз. Жақсы, түсінікті. Енді мына мекемелердегі қызметкерлердің 50-50 жұмыс тәртібін қалай қадағалап жатырсыздар? Сол жөнінде айтып өтіңіздерші. Енді қаулыға сай 50% онлайн, ал 50% жұмысқа мекемеге келіп жұмыс атқарады деп жатырмыз ғой. Сол қаншалықты қадағалап жатырсыздар? Бұл механизм бар, біз енді алдын ала звондаймыз ол мекемелерге. Қанша адам істейді, қанша нетеді, бұйрық шықты ма, шықпады ма? Алдын ала телефон арқылы звондаймыз. Содан кейін мониторинг группа арқылы, мониторинг группа ескертпей барады да сол мекемеге қарап шығады. Егер жаңағы телефон арқылы айтылған бойынша бәрі дұрыс болса, көріп кетеді. Егер жаңағы кемшіліктер болатса, уже ары қарай шара қолданамыз. Қандай шара қолданасыздар? Негізінде мониторинг группалары ескерту береді, екінші рет нетпеген кезде, онда уже ары қарай 425 бап бойынша айыппұл салады. Ондай тәртіп бұзушылықтар тіркелген жоқ па әлі? Әлі тіркелген жоқ. Басына да ұсыныс берілген, ұсыныс бергеннен кейін бәрі орындалды. Жақсы, енді қазір жиын терін науқаны ғой. Осы жаңағы егін алқабындағы диқандардың жағдайы қалай? Оларда сақтық шаралары қалай ұйымдастырылған? Оны да қадағалап жатқандар бар шығар. Енді өзіңіз айтып жатырсыз ғой, мобильді топ құрылған, арнайы рейд жүргізіледі ме екен, сол жайында айтып өтсеңіз. Әрине, қазір енді диқандардың нағыз қайнап тұрған кезі. Енді оларда да мына бізде ауданда ауыл шаруашылық бөлім бар. Сол ауыл шаруашылық бөлімі арқылы жұмыс істеп жатырмыз. Бүкіл диқандарға несі мәлімет ретінде таратылған және жергілікті әкімшілерге айтылған. Осы диқандарға және бетперде кию біріншіден, екіншіден ана
социальная дистанция, өткені көп жиындерге қатыспауы бойынша, енді олар көбінесе таза ауада жүреді ғой. Бірақ сонда да қарамастан, тақтықта қорлық жоқ дейді, қазақ мақалы айтқандай. Осы жаңағы 31-ші қаулы бойынша айтқан нелер сұрақтар бойынша, осы бәрі орындау бойынша бәрі несі жұмыста жүргізген, үлкен семинарды өткізгенбіз, айтылды. Және мына сельхоз ауыл шаруашылық бөлім бойынша жаңадан түскен мәліметтер болса, қаулы болса, сол арқылы жұмыс істеп отырмыз. Түсінікті. Енді жаз мезгілінде мына бірінші толқында өршіп кетті ғой індет. Сол кезде қаулыда белгіленбеген ешқандай Қытайдан келген бір халық арасында ешқандай құрамы жазылмаған дәрі таратылды. Естуіңіз бар ма? Оны қалай түсіндіресіз? Қытайдан келген дәрілер таратылды. Осыны ішіп біз жазылдық деген жарнамалар да жүріп жатты. Бізде мысалы мониторинг группа бойынша бүкіл аптекалардың сол кезде дәрі-дәрмектердің бағасын және жаңағы сіз айтқандай кеселенген дәрі-дәрмектерді бәрі рейд өткізілген. Ондай анықталған жоқ, информация түскен жоқ. Ол дәрі арнайы дәріханаларда сатылған жоқ, ол қолдан қолға сатылды. Ол заңсыз негізінде. Өйткені тек регламент бойынша Қазақстан территориясында, Қазақстан республикасының аумағында жаңағы дәрі-дәрмектер тек регламент бойынша өздерінің информация для потребителей деп айталады. Сол деп жазу болу керек екі тілде, ең біріншіден қазақ тілінде, екіншісі орыс тілінде, және ішінде дозировкасын, показаниясын, инструкциясын бәрі болу керек. Ондай болмаса жаңағы сатуға тыйым салынады, болмайды. Оны қадағалайтын фармконтроль комитетінің мамандары. Ондай жағдай тіркелген жоқ қой, сіздің ауданда? Онда жоғары бағамен тіркелген. Онда жоғары бағамен тіркелген кезде мониторинг группа адым материалдарды толтырып, ары қарай айыппұл салынған. Ол неге жіберілген? Ол кезде департамент, біздің Алматы облысының департаменті отдел болған фармконтроль. Олар шара қолданып, айыппұл салынған. Қазір өзіңіз естіп отырған шығарсыз, қазір жаңадан комитет құрылған, санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитеті және екі комитет фармконтроль мен медконтрольмен олар бөлек комитет қазір құрылған. Жаңағы дәрі-дәрмектің жұмыстары бойынша, жаңағы ережелер бұзушылар бойынша солар шара қолданады, айыппұл салынады. Жақсы, енді Шалғай ауылдарда жаңағы орналасқан халықтардың, яғни тұрғындар осындай бір ковидке шалдығып жатса, оларды аудан орталығына жеткізу қаншалықты қадағаланады? Қалай жеткізуге мүмкіндік бар ма? Қаншалықты бар? Жедел жәрдем мәселесінде айтып өтсеңіз болады осы орайда. Талғар аудандық ауруханасында мобильный группа, мен бағана мониторинг группа айтып, ол ана қаланы тексереді. Ал енді мед мекемелерде, біздің Талғар аудандық ЦРБ-де мобильный группалар тұрған. Ол мобильный группалар, мысалы сіз айтқандай, олар 103-те звондайды. Жедел жәрдем немесе болмаса, онда жаңағы амбулаториядан жаңағы мобильный группалар келіп, ол ішінде фельдшер болады, дәрігер болады, барып жаңағы қандай жалпы приоритетін, жалпы айтатын өзінің денсаулығына. Соны қарайды, тексереді, керек болса тура сол үйінен жаңағы ПЦР анализді алады да, бір күннің ішінде барып жеткізеді яғни лабораторияға. Және рекомендациясын береді, дифференциальный диагностика деп аталады ғой. Мені мына ковид па, жоқ тұмау ма, мүмкін басқа ауру ма, соны анықтап жаңағы рекомендациясын, несін, лечениесын. Олар барған кезде сол жерде шаралар шешіледі. Және звондаған адамды госпитализацияға жібере ме, жоқ болмаса үйден амбулаторно емдере ме, сол на месте не керек. Бұл бізде 22 ма, 24 сондай мобильный нелер бар. Топтар бар. Группалар бар. Иә. Именно мына ЦРБ-дің өзі. Жақсы, Бексұлтан мырза, менің сізге сұрағым аяқталды. Егер сізде алып қосарыңыз бар болса, маман ретінде қандай кеңестеріңіз бар айтып өтсеңіз болады? Енді сіздерге көп рахмет.
осындай менен сұхбат алғансыз, соны енді пайдаланып бүгін мына талғар ауданының тұрғындарына, бүкіл алматы облысының тұрғындарына айтып кететін бір әңгіме бар. Жаңағы біздің алматы облысының бас санитарлық дәрігерлерінің 31-ші қаулы бойынша нақты айтылған, нақты жазылған. Ең бірінші мына айтайын деген, айтып кеткен деген, мына той, құмалақ және жиын сондайға қатыспауға тырысып, қасындағыларға, тума туысқандардың арасында, таныстарын арасында, көршілерін арасында осындай айтып, бәріміз, біз ана қазір үлкеніне жүріп жатыр ғой, акция, біз біргеміз деген. Оны бәрін, ана таныстарына бәрін жеткізсе, осыны айтса, бұл майындығын өткені өте қауіпті. Және аға, ковид індет ағарай тарап кетуіне сол жол бермеу, сол мақсатына. Және көпшілік жерге барған кезде, жаңа магазинге, базарға, аптекаларға, қай жерге барған жерде де бетпердені киіп жүру. Осы, былай қарасаңыз, қиын емес, нелер, ережелер, соны сақтаса, ары қарай жаңағы біз міндетті жеңеміз. Ол жағыз біздің сұрғымыз, бәріміз бірігіп, жаңағы айтылған қаулыдағы тапсырмаларды, сұрақтарды бәрін орындасақ, онда иншалла деп айтайын, осы COVID-19-ды біз жеңеміз. Рахмет сізге көп-көп. Барынша енді тұрғындарды сақтық шараларын сақтауға шақырып жатырсыз ғой. Біз де тілектеспіз. Сұхбатыңызға рахмет, жұмысыңызға жеміс тілейміз. Рахмет. Сізге де. Құрметті көрермен, бүгін бізде Skype арқылы байланысқа шыққан Талғар ауданының санитарлық-эпидемиологиялық бақылау басқарма басшысы Бексұлтан Оспанов болатын. Біздің бағдарламамыз осымен тәмам. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.